Қалайсыздар, еңіршілер мен подписчиктер? Сіздермен әрқашан достар, біздің елімізде Майнкрафттан жарты өмір дейтін сериямыз жалғастыратын боламыз. Достар, бұл екінші серия. Достар, сіздерге рахмет, алдыңғы осы бірінші сериясына лайктарыңыз, комментарий жазып, достар, сіздер қолдап кетті жатқандарыңыз, достар, сіздерге үлкен үлкен рахмет. Достар, сол себепті, достар, бүгінгі немісте, яғни екінші сериямыз, достар, алдымызда не күтетінін білмеймін, достар, бірақ алдымызда ана қап қара бірдеңе тұр, төрт бұрыш, достар, не екенін білмеймін. Және де мына жақта бір ағаштар тұр. Достар, енді алдыңғы видеода осы судың астынан өтіп, сосын мына жақта чекпоинтқа келгенбіз, достар. Және де алдыңғы серияда айтқан, достар, мен ештеңе қарап істеген жоқпын, достар. Және де сіздердің көздеріңізше, достар, бәрін жалғастыратын боламыз. Достар, міне, енді бізде жарты өмір және өйстіп асықпай, жерге асықпай түсуіміз керек. Енді жарты өмір болған соң мен мына ағашқа секіретін секілді ғой да. Оп, иә, дұрыс, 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 иә, дұрыс, иә, дұрыс. Не істеппін, достар? Иә, ағашқа секіреді екен. Енді мына жақтан не отравление болады, жарты өмірімізді қалдырып тастайды да. Енді мына жаққа қарай барамыз, былай, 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 мына жақта ағашқа секіруіміз керек. Оп, ай, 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 ах, ема, қасқа ана уже қанша, үш блокқа секіре алмадым. Ё-моё, не деген позор! Давай, кеттік. Хух, давай, жинал, жинал, былай, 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 давай, давай. Оп, ой, хорош. Енді ар жаққа ма? Как будто оған мына блоктан секіретін сияқтымын. Оп, ой, хорош. Енді мына ағашқа. Ема, сұрка, мен кәдімгі паркурист екенмін ғой. Ё-моё, давай. Оп, ой, все, болды, өте жақсы. Енді ар жақта ағаштарға да тап осылай мен секіріп, мен енді ары қарай қалай барамын, түсінген жоқпын. Мынаған ба или мынаған ба? Ну, жақсы, онда ананы секіріп керек. Ай, бірақ ана жетпейміз ау, күмәнім бар. Оп, иә, бәсе, ана жетпейміз. Енді мысалы, ана жерге бармасақ, басқа ана екінші ағашқа вообще жетпейміз ғой. Или ананы жерге түсе ма? Фух, ема, құлап кеттім деп ойлаппын. Или ана жерге түсе ма екен? Бірақ жерге түспейтін сияқты бар емес пе? Ана неге қарасаң, жалпы, мысалы, былай шығамыз да, мысалы, мына жаққа бүйтіп жерге түсе алмайсың ғой, по-любому мына жақ уже үлкен болып кетеді ғой. Білмеймін, қате ма, дұрыс па екенін білмедім. Ал, достар, былай түсеміз, сосын білмеймін, ары қарай, мысалы, анау точно жетпейміз, мынаған вообще жетпейміз ғой. Мысалы, мынаған жетпей тұрған соң, мына жерге түскен соң, по-любому. Оп, ема, мысалы, басқа қай жерге барады, вообще түсініп тұрған жоқпын. Мысалы, ана ағаштың үстіне секіргеннен по-любому жетпейміз бар емес па? Мысалы, міне, мынаған түстім, мынаған түстім, міне, былай түсемін, сосын мынаған қарай секіремін. Және сосын қалай, мысалы, ары қарай қайда? Мысалы, анаған жетпеймін или жетемін ба екен? Оп, мысалы, міне, мынаған жеттік. Ал енді ары қарай қайда барамыз? Мысалы, мына или мына жерге түсіп кетеміз ба екен, көрейік. Е, бірақ өліп қаламыз ау, бәсе. Иә, жерге түссек, ол жерде өліп қалады екенбіз. Ема, басқа, мысалы, қай жаққа барады, еш түсініп тұрған жоқпын, достар. Ема, вообще мынаған басым жетпей жатыр ғой. Мысалы, мына ағашта, міне, мынаған секіреміз және де ары қарай, міне, мынаған да тоже өйстіп секіреміз. Және ары қарай қайда, мысалы? Или мынаның үстіне секіре ме? Оп, мынаудан вообще жетпейсің ғой, мына үстіне енді по-любому белгілі. Мысалы, анаған жетпейміз, ана екіншісіне де тоже жетпейміз. Мысалы, ай, кішкене қиындау болып отыр мына, кішкене бас ойландыруымыз керек секілді. Осы жолы кішкене миымызды қозғалтуымыз керек. Былай, мысалы, міне, былай ары қарай қайда, вообще дым түсініп тұрған жоқпын. Мысалы, міне, мына жаққа қарай келдік, ары қарай қалай вообще? Е, дым түсініп тұрған жоқпын ғой мына түріңмен. Мысалы, бүйтіп аламыз, мысалы, мынаған точно жетпейміз, мынаған, мынаумен вообще жетпейміз. Ема, достар, мен барса, шын айтамын, ойда жоқ жерде барса, мына жерден алдымда мына жерге кәдімгі, достар, ана жерде қадалып қалдым. Достар, мен мына жаққа қарай секіремін және мынаған мен секіре алмаймын деп ойлаймын. Достар, кәдімгі мына жаққа мен, достар, қадалып қалып едім ана жерге. Және, достар, мына жерге ойда жоқта секіріп кеттім. Және, достар, және қараңыздар, достар, мен қаншалық уақыт жұмсағанымды. Достар, қазір сіздерге құттай артқа жылжыттыңыздар да. Мысалы, міне, қараңдар, қараңдар, time деп тұр, мына секунд деп тұр, мынау 3020, мына 3200 бірдеңе секунд деп тұр, достар. Және де ең басынан бастаған секундқа Қараңдар, достар, соны соншалықты уақыт бойы өтіп едім, достар. Және де мен және көп сөйлеймін және видеомды жалғастыра беремін, достар. Кәдімгі өте ойда жоқ жерден анау да алдымда мынаған қарай секіріп кеттім, достар. Өте кәдімгі андай неожиданно болып кетті, достар. Оп, мынаған секіреміз. Енді көп сөйлей бермеймін. Бір жағынан, достар, мынаның несі де көп секілді, яғни қалай айтсам екен, ар жақтағы анау не, анау ат, достар, анау ат секілді. Иә, достар, анау ат, иә. Ой, кешірім өтінемін, достар. Ане, ар жақта тағы да бір ат тұр. Ат дейтін, иә, міне. Енді қайда барамын? Ема, өліп қалмау керек көрінсе. Өліп қалсам, ема, кәдімгі тупой боламын ғой, тупой. Енді қайда барам? Енді ана жерге барам ба? Ема, фу, мына жақта мен өліп қаламын ғой. Бірақ мынаны, блин, қорқып тұрмын, достар, мен. Е, жақсы, көрейік. Ал, өлмеш. Ух, ема, өлген жоқ, молодец. Йо, міне, былай түсеміз енді, мына жаққа қарай секіреміз және былай. Ой, ой, міне, былай, былай. Және де қайда, қайда? Міне, мына жаққа қарай, мына жол қосылып тұр екен бірге. Міне, былай қарай барамыз және де соңғы көрініші, иә, міне, чекпоинт бар деші. Фу, чекпоинт бар ана жерде, өте жақсы. Енді дұрыстап түсуіміз керек. Ема, йо, енді қайда жетемін? Мына жерге ма? Опа, фуф, былай және де былай. Енді, мә, фу, давай. Жете алмаймын ау. Оп, ой, хорош. Фу, ема, достар, бірінші попытка, бірінші попытка. Фу, давай, так, оп, ой, хорош. Ема, давай, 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 давай. Енді қайда, қайда? Ема, достар, просто өлгім келіп тұрған жоқ. Былай, мына жаққа қарай. Енді қай жаққа қарай барамын? Мына жаққа қарай ма? Блин, жетпей қалып жүрмін. Фу, автопрыжок істеп кетті өзін өзі. Ё-моё, автопрыжок! Ема, автопрыжок, ё-моё, достар, мен мынаны алып тастаймын, арсы. Ема, достар, автопрыжоктың кесірінен, достар, мына жарға тығылғанда, яғни автоматически қайтадан секіріп кетіп тұр ғой. Ема, йо, е, жақсы, ештеңе, достар. Енді мынаудан қайтадан өтіп көретін боламыз. Оп, ой, міне, достар, тағы да өттім. Достар, кешірім, бана видео тоқтап қалғаннан, достар. Ема, тағы да бірінші попытка, достар. Мен уже ана жер үйреніп кеткен секілдімін, достар. Енді мына жерін, ема, айтайын деп отырмын, енді үйреніп кетті, үйреніп кеткен секілдімін деп. Е, жақсы. Қазір, достар, енді енді мынаның бәрін қараңыздар. Енді мына бір дыхание дейді ғой, яғни тоқтамастан, өлмей, бірінші попытканы өтіп қарайтын боламыз. Қараңыздар, оп, былай. Енді мынаны аламыз, былай. Ема, кім, достар, кім мынау? Жыныма тиіп жатыр, достар. Ема, кешірім өтінемін, егер сіздерде бұл қатты қызық емес болып жатса, достар. Және, достар, мен айтып кетейін, сіздер ойлап жатқан боларсыздар, яғни қысқы выживание қашан басталады деп, достар. Қысқы бә, қысқы выживание деп қояды, достар. Мен бұйыртса жаңадан, достар, енді мен бұйыртса жаңадан выживание бастаймын, достар. Бұйыртса жаңадан выживание арнайын деп тұрмын, достар. Және де алдыңғы осы қысқы версиямызды 15 сериядан бітірдік, достар. Кішкене ана версия, кішкене ана неміз, выживаниеміз бұйыртса бастайын деп жатыр. Кішкене ұзақтау ма болуы мүмкін, кішкене 15 серияда бір жағынан ұзақтау болғанда жақсы шығар деп ойлаймын сіздерге. Енді, достар, мынаған мен қайтадан секіре алғанға дейін күте тұрасыздар ма, білмеймін. Ма, өзіме керек жеріме былай түсемін. Және міне, чекпоинт, ё-моё, на чекпоинт, ё, чекпоинт класс сейвит деймін. Ала бірдеңе дейді әйтеуір. Ема, қаншама нерв. Міне, мына жаққа түсеміз. Йо, достар, мына ат тек мына жақтан портал жоқ та, типа, достар, мынау типа атқа кірген сияқтымыз. Мына жақтан типа оттар бар, иә, оттар бар. Енді отқа киеміз дегенде, енді бұда енді кішкене аттау, атта, иә, атта кішкене қиналатын шығармыз. Мына жақта просто оттар бар, былай және былай түсеміз, сосын ары қарай өтеміз да. Енді мынау, достар, мынау примерно лава мен кактус секілді, достар, мынау отпен, вот, иә, лава мен кактус секілді, почти сол үшеуі бірдей, иә, бірдей десе де болады. Себебі неге десеңіздер, екеуіне де сөйтіп тиіп кетсеңіздер, күйіп, күйіп емес, иә, примерно өліп қаласыздар ғой, сол секілді. Міне, достар, уже отымыздан өттік. Енді ары қарай қайда? Ары қарай. Ема, анаған демеш. Ё-моё. Ал, жақсы, ал көреміз, ал. Ема. Ал көрейік, ал. Оп, ух, хух, молодец. Хух. Хух, ема. Енді, ема. Тек қана өліп қалмашы, ё, тек қана өліп қалмашы енді. Енді өліп қалмашы. Былай. Былай. Және де айтарлықтай бәрі қиын емес секілді. Былай. Мына қарай бүйтіп өтеміз. Бүйтіп өтеміз. Шаймен өйстіп. Және де мына жаққа. Мына жаққа өйстіп түкке жүреміз. Ё, қисайып кетпеші. Былай. Енді былай. Мынаны түсіп кетпейік. Былай. Ема! Ема, мыналардың қуат. Мыналардың қуат, шын айтамын, достар. Ху, ал жақсы, ал көрейік. Ху. Оп! А, ема! Асып кеттім ғой. Йо. Но! О! Ё-моё, жеттім ау. Фу, ема. Ма, хорош, ё-моё, әрең жеттім ғой. Ема, неге паркур, ё-моё. Паркур, ал жақсы, ал көреміз, ал. Ай, өліп қалам ау мына паркурыңнан. Ема, достар, мына паркурдан точно өліп қаламын мен. Оп, фух, енді. Ема, ана мен точно жетпеймін, мен анаған енді көреміз, по-любому өліп қаламын. Сен, достар, қазір қайтадан басам баса көрулеріңе мүмкін, иә. О, фух, ема, өттім. Yes, достар. А, өте жақсы, өте жақсы. Енді қайда барамыз? Мына жаққа секілді, иә. Енді мынаның үстінен бүйтіп секіріп өтеміз. Йо, міне, достар. А, чекпоинт ше? Білмеймін, а, қалай еді? Almost there дей ма, білмеймін, достар, кешірім өтінемін, егер сіздер дұрыс оқи алмай жатқан достар, просто мен ағылшынша вообще түсінбеймін. Сол себептен сіздерге вообще дым түсініксіз болып жатыру мүмкін. Иә, міне, былай секіреміз. Былай секіреміз және өйстіп асықпай енді жоғарыға шығатын секілдіміз деп ойлаймын. Иә, бүйтіп былай, былай, былай және де міне былай болады, достар, мынау неміз біткен секілді. Қалай айтсам екен, достар? Бітті ма? Йо, финиш, достар, міне. А, еме, кәдімгі мына жерге құлап қалсам, йо, кәдімгі фиништің дәл алдында. А, былай, былай, былай және де былай өтеміз және де былай, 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 былай. Достар, міне, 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 финиш. Жақындап қалдық. Былай, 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 міне, о, дүгі, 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 жүріп барамыз және де, оп, финиш, you winner, достар. Ема, достар, мынаған кәдімгі король болып отырмын, мынаны қараңыздар. Достар, ай, yeah, you winner деп шыққан, яғни, достар, енді чемпион мен болдым. Мен чемпион, қасымда, достар, адам болған жоқ. Егер, достар, мен қасымда адам болған, яғни бір досыммен ойнаған, достар, иә, яғни екеуміз жарысып күшті қызық болар еді. Достар, кешірім өтінемін, егер де сіздерге бұл қызық емес болып жатса, яғни мен достарымсыз және де өзім өткенім үшін, достар, міне, мына түсеміз, мынау рестарт дейді. Және, достар, бізге ондай рестарт керек емес, достар, онда біздің жерімізді аяқтайтын боламыз. Достар, сіздерге рахмет, достар, бұл финиш, яғни бұл неміз бітті. Яғни, достар, біздің бұл жарты өмір дейтін сериямыз бітті. Достар, енді күтіңіздер, достар, обязательно күтіңіздер. Бұйыртса, бесінші күні ма, достар, әйтеуір осы аптада, достар, бұйыртса, біздің новый сезонымыз басталады, достар, новый сезон. Және де, достар, оған мен кішкене жақсы айтпай ақ қояйын, достар, кішкене барынша бірдеңелер қосуға тырысатын боламын, достар. Және бұйыртса, сол новый сезонды күтіңіздер, достар, сол бұйыртса, осы аптаның ішіне шығып қалуы мүмкін, достар. Және де онда біз бүгінгі аяқтаймыз, достар. Біз осы жарты өмір дейтін немізді бітірдік, достар. Егер сіздерге бұл не ұнап жатса, яғни қайтсам екен, достар, осындай карталар өткен ұнап жатса, достар, мен бұл интернеттен қарап табуға тырысатын боламын. Егер тауып жатпасам да, или басқаша карталарды да тоже өтетін боламын, достар. Онда біздің видеомызды аяқтаймыз, достар. Міне, рестарт, міне, жақсы, достар, онда біздің видеомызды аяқтаймыз, достар. Бәрі сіздермен болғанмен әрқашан матч, достар, бәрін қош, adios.